Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Қазыналық артқа құрмет көрсетілді. Қазақтың тақиялы періштесі Әлімғазы Райымбеков 85 жасқа толды. Тұңғыш президент күнінде қоныс тойларын атап өтті. Қапшағай, Қаскелең, Үштөбе қалаларында 125 отбасы жаңа баспанаға ие болды. Сархан сүт зауыты қуаттылығын арттырды. Тәулігіне 80 тонна сүт өңдеп, 15 түрлі өнім шығарады. Облыста егін мен мал шаруашылығы өнімі 2025 жылға қарай 20% артады. Сәйкесінше шаруалардың шығыны 15% азаяды. Бұған ауыл шаруашылығын цифрландыру арқылы қол жеткізуге болады. Бүгін премьер-министрдің төрағалығымен үкіметтік селектор өтті. Онда агроөнеркәсіп кешенін толық цифрландыру мәселесі жан-жақты қаралды. Үкімет басшысы елдің бірінші кезектегі міндет екенін баса айтты. Бұл өнімнің өзіндік құнын төмендетіп, олардың сапасы мен бәсекеге қабілеттігін арттыруға мүмкіндік береді. 5 жыл ішінде мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында 100 миллион гектардан астам ауыл шаруашылық жерлерін цифрландыруға 50 миллиард теңге инвестиция салынады. Осыған байланысты Асқар Мамин 2021 жылы жерлерді ғарыштық бақылау бойынша жобаны жеделдетуді тапсырды. Цифрлық даму мен ауыл шаруашылығы министрлігі және әкімдіктерге жер қатынастарын цифрландыру жұмыстарының келесі жылы аяқтауды міндеттеді. Бұл жер телімдерін тіркеу процесінің ашықтығын қамтамасыз етіп, құжаттар беру мерзімін едәуір қысқартады. Агроөнеркәсіп кешенін цифрландыру жол картасын әзірлеуді тапсырды. Жылжымайтын мүліктің бірыңғай мемлекеттік кадастрын жасау бойынша ауқымды жұмыс жүргізіліп жатыр. Ол жер учаскелері, құрылыстар мен ғимараттар жөніндегі деректерді қамтитын болады. Үкімет парламентке жылжымайтын мүліктің бірыңғай мемлекеттік кадастры шеңберінде мемлекет көрсетілетін қызметтер цифрландыру мәселелері жөніндегі заң жобасын енгізді. Заң жобасын біраз қызметтерді электронды форматқа ауыстыруға, жер учаскелерін беру тәртібін оңайтуға, жалпы халыққа көрсетілетін қызметтердің сапасын жақсартуға мүмкіндік береді. Сонымен бірге маған тоқталғым келеді. Бірінші, ауыл шаруашылығы цифрлық даму министрліктеріне, өңірлердің әкімдіктеріне жылдың аяғына дейін агроөнеркәсіп кешені мен жер қатынастарын цифрландыру жөніндегі жол картасын әзірлеуді тапсырамын. Жиында сонымен қатар мүгедектерге кешенді қолдау көрсетудің жоба жоспарлары таныстырылды. Жалпы бүгінгі күні мүмкіндігі шектеулі жандарға қолайлы жағдай жасау маңызды міндет. Алдын ала болжам бойынша алдағы 5 жылда жұмыспен қамтылған мүгедектердің үлесі 30%-ға өсу керек. Сонымен қатар медициналық оңалтумен 100% қамтамасыз етіледі. Мұндай ауқымды жобаларды жүзеге асыру үшін 64 кешенді шарадан тұратын 2025 жылға дейінгі ұлттық жоспар қолға алынған. Кезең-кезеңімен іске асыру биыл басталады. Осылайша мүгедектерді әлеуметтік қамсыздандыруға 448 миллиард теңге бөлінді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 12% артық. Алғаш рет мұқтаждардың барлығын толық қамтамасыз ету үшін мүгедектерге арналған арбалардың отандық өндірісі іске қосылды. Тарланбозға айналған тақиялы Тайлақ ата 85 жаста. Қазақ көрерменіне «Тақиялы періште» фильмімен танылған Әлімғазы Райымбековті бүгін облыс әкімі Амандық Баталов құттықтады. Мерейтойында ардақты қарияның иығына шапан жауып, жетісулықтар атынан лайықты сый құрмет көрсетті. Адамгершілігіңіз қой, кеңсіз, жүрегіңізде кең. Арашан шын ниетпен, шын былай ықласпен бата бересіз арашан. Жетісу жермен ғана емес, қариялармен құтты. Шетінен көшелі қазыналы бірі Әлімғазы Райымбеков, Алматы облысының құрметті азаматы, Қазақстанның мәдениет қайраткері. Алып тұлғалы ақсақалдың адами болмысы бөлек, ақ жүрек, мейірімді, баладай аңғал, қарапайым. Көбішінен тектілігімен танылады. Абырой биігін мақтанышпен айтқан облыс әкімі ел ағасын мерейлі жаспен құттықтады. Сізді 85 жасқа толған мерейлі тойыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Жетісу өңірде ақылдың кеңі, даналықтың көзі болған ардақты ардагерлер арасында қашанда орныңыз ерекше. Өңірдің қоғамдық шараларына белсенді қатысып, жаңалықтарға үн қатып, үлкендік қасиеттеріңізді танытып, елге тәуелсіз кішіге ақылшы болып келесіз.
Салтанатты шарада Амандық Ғаббасұлы мерейто есінің иығына шапан жауып, басына құндыз бөрік кигізді. 63 жыл бір шаңырақ астында тату-тәтті ғұмыр кешіп келе жатқан жұбайы Гүлжауар анаға да құрмет көрсетті. Айта кету керек, үлгілі отбасы 10 балы өмірге әкелді, саналы ұрпақ тәрбиеледі. Бүгінде 22 немере, 23 шөбере көріп отыр. Өмірлері көпке үлгі. Байлықтың алды денсаулықты. Дедеріңіз сау болсын, амандық. Қосақтар мен қосағарыңдар. Гүлжауар екеуміз сияқты өмірлі шүбірлі болыңыздар. Ел жұртымыз аман болып, осындай өркендеп, өрлей беруге Алла нәсіп етсін. Фамилиясы кім? Омаров. Аты? Тайлақ Омарұлы. Осы фильмнен соң Әлімғазы Райымбековті ел тайлақ демейді, тақиялы періште деп атайды. 52 жыл болды. Есімін ел ғана емес, алыс жақын шет ел біледі. Атақ даңқ асқақтатқан жоқ, өз биігінде қалды. Сол қоңыр тірлік, қоңыр болмыс. Тақиясында тастамайды. Актерлік шеберлігімен тақиялы періште фильмнен соң қазақ киносының алтын қорынан ойып тұрып орын алды. Кейінде қилы кезең, көгілдір такси, қан мен тер. Егер сіз 12 жасқа толғандасында 12 фильмге түскен. Көтерілдіңіздер, екі көтерілдіңіздер, небір дәрежеге жеттіңіздер. Сол бүгін халықтың аузында, елдің көзінде жүр. Ешкім ұмытпайды. Әсіресе ағамыздың Амандық Ғаббас. Осынша дәрежеге көтерілуіне апамыздың қосқан үлесі зор. Біз жақсы білеміз. Осы күндеріңіз көп көрмесін. Мына сіздерді бүгін әдейі осы әкімшілікке шақырып Амандық Ғаббас. Сізге үлкен рахмет. Үлкен рахмет. 80-нің бел ортасына келсе де ақсақал тың, ел облыс тынысынан хабардар, өркенді өңір жетістігіне сүйініп отырамын деп Амандық Ғаббасұлы мен облыс беталысын сөз етті. Аймақта енді атқарылар игістерге табыс тілеп, ел тізгін ұстаған азаматтарға ақ батасын берді. Талдырғанды танымайсың. Әсіресе мынау оңтүстік жағы. Мені меш салғалы тіпті көргейіп, көгеріп бітті. Лауазымды азаматтардың арқасында дұрыс саясат жүргізген халықпен бірге болғандықтан осындай дәрежеге жетіп отырмыз. Алла берген бере берсін, ауызбірліктен айырмасын. Жазира Исаева, Жаслан Шынкенже, Жетісу телеарнасы. Тұңғыш президент күні қапшағайлықтар қос бірдей қуанышқа кенелді. Бірі биыл іргетасы қаланып, қала орталығынан бой көтерген 50 пәтерлі еңселі тұрғын үй пайдалануға берілсе, екіншісі орталық жылу жүйесі мазуттың дәуірін артқа тастап, көгілдір отынға қосылды. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Тұңғыш президент күніне орай қапшағайлық тұрғындардың да қуанышы еселенді. Көп балалы, аз қамтылған және әртүрлі категориядағы 50 отбасы баспаналы болып, қоныс тойын тойлады. Бұл нөмірі 19-шы ықшамауданнан биыл бой көтерген 5 қабатты 50 пәтерлі тұрғын үй. Нұрлы жер бағдарламасы аясында салынған. Тұңғыш президент күніне орай жаңа шаңыраққа бас сұғып шаттыққа кенелген жанның бірі Венера Өтегенова. 5 баланың анасы осыған дейін әр жерде пәтер жалдап күн кешіп келген жасана үй кезегінде тұрғалы 8 жыл болыпты. Міне бүгін мемлекеттік бағдарламаның игілігімен 3 бөлмелі пәтерге қоныстанып, ақ түйенің қарны жарылып отыр. Не осы Құдайдың берген 5 баласының арқасы ойын осының бәрі. Мінекей облыс әкіміне, міне біріншіден облыс әкіміне рахметімді айтамын. Осындай біздер осындай бағдарламаны шығарып, шапқылап ел жұртқа қаншама қызмет жасап жүр. Не бүгінгі тұңғыш президент күнімен барлықтарыңызды құттықтаймын. Барлықтарыңыздың отбасыларыңызға бақыт береке тілеймін. Әрдайым осындай жақсылықтан жақсылыққа жете беріңіздер. Алдымызда міне қаншама жағы мейрамдар келе жатыр. Соған орай бізге жасаған қуаныштарына қуанышымда шегіз жоқ. Бұл күні Венера сияқты көппалалы аналар мен әлеуметтік аз қамтылған 50 азамат баспаналы болып қоныс тойын тойлады. Жалпы қала бойынша үй кезегінде тұрған тұрғындардың саны 3090, оның 422-сі алтын құрсақтана. Жыл соңына дейін көлді қалада тағы көп қабатты 3 тұрғын үй, яғни 130 пәтерлі баспана пайдалануға берілмек. Қаңтар айында тағы да 50 пәтер беріледі. Жалпы келешекте келесі жыл тағы да 360 пәтердің үйдің жаңа құрылысы жүреді. Сонымен санағанда бізде жыл сайын жаңа нұрлы жер бағдарламасы арқасында жыл сайын біз жаңа 150 пәтерден беріп тұрамыз.
Бұл күні қапшағайлықтардың қуанышы қостан болды. Қаладағы орталық жылу жүйесі көгілдір отынға қосылды. Мұндағы 10 қазандық 1969 жылдан бері мазутпен жылынып келген. Ал жаз бойы тұрғындарда жылы су болмайтын. Коммуналдық шығында аз емес еді. Енді міне қаладағы 249 көпқабатты тұрғын үймен 15 мыңнан аса жеке отбасы табиғи отынның қызығын көрді. Енді жаз бойы жылы су тоқтамайды. Төлемақы да айтарлықтай арзандамақ. Бізде осы уақытқа дейін 26 мың тонна мазут қажет ететін болатын болды. Жылыту маусымына. Ал енді ол мазуттың бағасы бүгінгі таңда өздеріңіз білесіздер, ол 2 миллиард 600 миллион доллар. Ал енді мына газға өткеннен кейін бұның бағасы арзанды. Неге десеңіз, газдың құны қазіргі таңда мынау келісім шартпен 30 теңгеден құрап жатыр бір кубы. Сондықтан біз енді мына жылыту маусымына ар жағына жаңағы жаз айлары бар су беретін, оның бәрін санаған кезімізде бізде 1 миллиардтың төңірегінде жаңа қаражат жұмсалатын болады. Қаржының үнемдегенде 1,5 миллиардтай біз қаржы үнемдейміз. Айта кетерлігі, қапшағай орталық жылу қазандығын көгілдір отынға көшіру жұмыстары жыл басында қолға алынған. Оған жұмыспен қамту жол картасы сеп аясында 680 миллион теңге қаржы қарастырылған. 19 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Тұңғыш президент күніне тарту. Қаскелеңдік 25 отбасы баспаналы болды. Бұл аймақта жыл соңына дейін тағы 50 отбасыға тұрғын үй беру жоспарланып отыр. Қарлығаш шағын ауданындағы баспаналар кезекте тұрған аймақ азаматтарына берілді. Олар көп балалы отбасы, жалғыз бастана, жетім және мемлекеттік қызметкерлер. Баспана кілтін аудан әкімі Жандарбек Далабаев табыстап құттықтады. Бұл енді мемлекеттік бағдарламамен салынған үй 360 миллион теңге. Әрине мұның салуына облыс әкімі Амандық Абасұлы Аталықтың көмегі болды. Қазір мына кезекте тұрғандар, жалпы кезектегі азаматтар бүгін осы пәтерге қол жеткізді. Енді алдағы уақытта осындай бағдарламамен осы Қарлығаш ықшамауданында 50 пәтерлік үйдің кілтін табыстаймыз. Гүлмира Ембердиева мемлекеттік қызметкер және екі баланы тәрбиелеп отырған жалғыз бастана. Ол осы күнді 10 жылдан бері күткен еді. Арманы орындалды. Жеке үйлі болды, қуанышты. Оның айтуынша, жаңа шағын ауданның коммуналдық инженерлік желілері сапалы, тіпті ойын алаңы да бар. Бір сөзбен айтқанда, тұрғын үй сапасы мен абаттандырылуына көңілі толады. Всех хочу поздравить с днем первого президента. Тұңғыш президент күніне орай бізге пәтер кілті табысталды. Барлық баспаналы болғандарды құттықтаймын. Маған жалғыз басты ана және мемлекеттік қызметкер ретінде екі бөлмелі үйдің кілті берілді. Қарасай аудандық әкімдігіне алғыс білдіремін. Қаскелеңде құрылыс қызу. Өмірзақ шағын ауданында 130 пәтерлі тұрғын үй құрылысы жүріп жатыр. Аяқталысымен 500-ден аса аудан азаматы баспаналы болады. Меруерт Қыдырбайқызы, Адель Ақжеркенова, Ербол Атанделев, Жетісу телеарнасы, Қарасай ауданынан. Айтулы күні Қаратал ауданында 50 шаңырақ берілді. Бұл қуанышқа куә болып қайтқан тілшіміз тарқатсын. Қазақстан Республикасының тұңғыш президент күніне орай Үштөбеде 50 отбасы баспаналы болды. Көп қабатты 30 пәтерлі мен 20 жеке тұрғын үй қолданысқа берілді. Олардың барлығы аз қамтылған көп балалы, мүмкіндігі шектеулі жандар мен кезекте тұрған азаматтарға табыс етілді. Мемлекет басшысының саясатының арқасында осында бағдарламамен үйлер салынып жатыр. Бұл биылғы жылы осы жылдың соңында беріліп жатқан осы қуаныш сіздерге келесі жылда бұл жалғасын табады. Мереке құтты болсын, қоныстарыңыз құтты болсын, әр үйде жақсылық болсын. 1-желтоқсан шаңырақ шағын ауданының тұрғындары үшін тарихи күн. Баспаналы болуды көп жыл армандаған әр жан қуанышқа кенелді. Пәтер кілтін алып өз үйлеріне кірді. Солардың бірі Ахметченовтар отбасы. Бұл шаңырақ 10 жыл баспана кезегінде тұрған. Көп балалы, 4 баласының біреуі мүмкіндігі шектеулі. Қазір олар қоныс тойын тойлап жатыр. Осы тұңғыш президент мерекесіне орай осындай бөлме, 3 бөлмелі пәтерге ие болып отырмыз. Көп-көп рахмет, әкімімізге рахмет, енді алдымен қызыма рахмет. Осы қызымның арқасында осындай баспалы үй болып отырмыз. Қарапайым халық, қарапайым еліміз осындай қуанышқа ие берсін, берекелі, бақытты болсын. Көп-көп рахмет.
Штөбедегі Көкдала шағын ауданында да қоныс той. Мұнда 20 жеке тұрғын үй көп балалы отбасыларға пайдалануға берілді. Ықшам аудан көркіне айналған баспаналар қаладағы пәтерден кем емес. Инфрақұрылым тартылып, заман талабына сай салынған. Сметалық бағасы 281 миллион теңге. Оның үстіне инженерлік сеттерге 101 миллион теңге ақша бөлінген нұрлы жер бағдарламасы бойынша. Метр, оның 37,9 метрі жилой, адам тұратын қалған несі, санузлы бар, коридоры бар, топшыны бар деген сияқты, жалпы несі 65 метр. Общий құрылыстың ауданы 1300 квадрат. Үйінің очеретіне 4 жыл тұрған едім, 6 балам бар, сол бел енді бір 90-ның бірінде үй беріп атыр, соған қуаныштымыз, үстіп көп балалы аналарға көмектесіп атқандарына елбасымыз, акимдарымызге рахмет. Жалпы Қаратал ауданында 1154 адам кезекте тұр. Келесі жылы оларды баспанамен қамту үшін тағы да тұрғын үйлер салу жоспарланған. Яғни 2021 жылы 100-ден аса отбасын үймен қамту көзделіп отыр. Мадина Берікқызы, Мади Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Қаратал ауданынан. Алматы облысында ай соңына дейін 3 спорттық нысан ашылады. Жалпы биыл жоспар өңірде бұқаралық спортты дамыту мақсатында 12 спорт орталығы іске қосылуы тиіс еді. Бүгін 9-ы қолданыста, қалғанының құрылысы жүріп жатыр. Салаға жауапты облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли жұмыстарды бақылап қайтты. Іс барысы келесі сюжетте. Алғашқы нысан Көксу ауданындағы дене шынықтыру және сауықтыру кешені. Ауыл ел бесігі аясында бой көтеруде. Спорт ғимаратының көлемі 2600 шаршы метр, 3 бөліктен тұрады. Оның алғашқысы әрі ең үлкені ойын түрлеріне арналған зәулім зал, 180 орындықты көрермендерге лайықталған трибунасы бар. Екінші, үшінші залдары тағы бар. Дегенмен құрылыс баяусында. Бақылаған әкім орынбасары жұмыстың межелі уақытта бітетініне күмәнданды. Дегенмен жауаптылар ай соңына дейін толықтай аяқталады деп уәдесін берді. Дайындылығы 85%, 700 миллион теңге бөлінді. Подрядчик СПНФТ, қазіргі таңда 42 адам істеп жатыр. Оны адамдарды көбейтеді қазір. Ертеңнен бастап солай уәде берген. Енді көреміз қалай. Тағы бір сауықтыру шынықтыру кешені Ескелді ауданында ашылады. Мұнда 4 спорттық зал бар. Бірі әмбебап, келесілері бокс, күрес, дайындық залдары. Спортшыларға арналған бір уақытта 36 адамның тамақтануына мүмкіндігі бар, асханасы да дайын. Мұндағы құрылыс барысына Рустам Әлиұлының көңілі толды. Себебі құрылыстың соңғы кезеңі жүріп жатқанын көрді. Онына дейін біз бәрін алып кетеміз. Оны уже дайын болады. Оны уже, да, әрине, оны уже. 14-інде лента кешеді ғой. Облыс басшылығының тапсырмасымен облыстық бірнеше нысандарды аралап шықтық. Оның ішінде Ескелді, Көксу аудандарында жаңа 2 спорттық нышан. Оған 2 миллиардтан астам қаржы бөлінді. Екеуі де осы айдың жаңағы 14-і, 90 айының 14-і және осы айдың аяғына дейін тапсырылады. Облыс әкімінің орынбасары барған нысандар қатарында жұмыспен қамтудың жол картасы аясында күрделі жөндеуден өтіп жатқандары да бар. Бірі Талдықорғандағы олимпиадалық резервтегі мамандандырылған спорт мектеп-интернаты. Құрылысы биыл көктемде басталған, енді бір аптада аяқталады деп күтілуде. Сонымен қатар бірнеше жаңа күрделі жөндеуден өтіп жатқан мекемелерді араладық. Оның біреуі жаңа Талдықорған қаласында орналасқан спорт интернат. 340 миллион теңге бөлінген, осы айдың аяғына дейін жұмыстары аяқталуды жоспарлануда. Жалпы мұнда 410 бала білім алып жатыр. Жатақханасы 370 жатын орынды. Қазір онлайн оқу үрдісіне байланысты олар қашықтықтан білім алуда. Меруерт Қыдырбайқызы, Мади Байбосын, Жетісу телеарнасы. Сарқан ауданындағы сүт зауыты өнім түрлерін 15-ке жеткізді. Кәсіпорын алғашында тәулігіне 30 тоннадай шикізат өңдесе, қазір бұл көрсеткіш 80 тоннадан асқан. Аудандағы сүт өнімдерін өңдейтін зауыт отандық нарыққа табысты еңбек етіп келеді. Бүгінде кәсіпорын облыстағы бірнеше ауданды отандық өніммен қамтып отыр. Аудандағы шаруа қожалықтардан келген сүтті осы қабылдау ваннасында қабылдап, өлшеп салмағын. Содан кейін бұл сүтті суытып, танк для сырого молока дейді, суыту үшін
танкке қоямыз. Соны алып, суытылған сүтті дайын өнімге пастерлеп, арғарай жібереміз. Зауыт пастерленген табиғи сүт, шалап, құрт, сарымай, қаймақ, айран мен ірімшіктің 7 түрін өндіреді. Оған жауапты 67 жұмысшы бар. Мәселен, Гүлмира Ешмұхамбетова қазір ірімшік цехтің бас маманы, 2 жыл қызметте. Бастапқыда жұмыс қиын болғанын айтады. Ірі кәсіпорында жұмыс істеп көрмеген ол, бүгінде білікті маман. Енді жетілдім деп айта аламын. Мысалы, 2 жыл көлемінде бізді үйретті. Жаңағы қайлай май жасау, қалай сыр жасау, қалай ірімшік жасау үйретті. Сұлығыня деген сыр шығады бізде. Ол сырға мысалы біз 2 тонна жіберсек, мысалы 2 тонна жіберсек, мысалы 2 тоннаға қарай біз оған сырға жаңағы ашты қосамыз, ол ұйығаның ен кесіп, оны жаңағы кислотымыз дейді ғой, сол көтерілгенше бастамаймыз. Кислотымыз көтерілгеннен кейін жаңағы пісіріп, содан мен барып формаларына құйып, содан бір күн жаңа камерада салқын жерде сақтаймыз. Бір күннен кейін барып уже ол жеуге жарамды дейді ғой, содан кейін барып біз қолданысқа жібереміз магазиндерге. Кәсіпорын 2008 жылы қайта жаңғыртылып іске қосылған. Зауыт алғашқысында тәулігіне 30 тоннадай шикізат өңдесе, қазір бұл көрсеткіш 80 тоннадан асқан. Мемлекет тарапынан да қолдау бар. Мәселен, биыл сүтке, сарымайға және қатты ірімшікке 80 миллион теңгеге субсидия берілді. Соның арқасында зауытқа 17 миллион теңгеге компрессор сатып алынды. Арнайы қондырғылар Ресей елінен әкелінген. Бұл домино техникасы бұл өнімнің датасын қояды. Екі түрлі уақыты қойылады. Шыққан және сақтау мерзімі. Жұмыс орнымызда бізде қазір маман тапшы. Жастар оқу орнын бітіргеннен кейін келіп, мындай зауыттарда жұмыс жасағысы келмейді. Өйткені зауыттарда қазір жұмыс өте қиын. Сондықтан біз осы ауыл тұрғындарын істейміз дегендерді алып, осы жерде біз өзіміз оқытамыз, үйретеміз. Ал ары қарай ұзақ мерзімде мен болды осы зауытта жұмыс жасайым дегендерге біз оқу орындарымен келісіп, біз ол кісілерге диплом алып береміз. Жалпы зауытта ерекше сұранысқа ие голланд сыры өндіріледі. Тұтынушылар әсіресе зауыттың сарымайы мен ірімшігін сұратады. Зауыт директоры отандық өнім өз ауданымыздан бөлек облыстың бірнеше өңірлеріне және Алматы қаласына тасымалданады дейді. Сондай-ақ көрші Ресей елінен сұраныс бар. Алайда кәсіпорын Сарқан ауданында су құрамы лас болғандықтан шикізат өнім түрлерін көрші елге жібере алмаймыз дейді. Өйткені су өте қымбат. А біз 1 литр сүт шығару үшін бізге 3 литр су кету керек. Оның жуғаны бар, жаңа тазалағаны бар, бәріне 3 литр су кетеді. Былтыр мен 2 миллионға осы Сарқан осы зауытқа суды тазалайтын фильтр қойдырдым. Фильтр қойып, соның өзінен лай су өтеді. Көктемде бізге невозможно. Сондықтан бізге ең үкіметтен сұрарымыз, аудан басшыларынан сұрарымыз. Бұл суды кішкене бізге арзандатса. Егер ауданда ауыз су мәселесі шешіліп, су құрамы тазаланса, зауыт басшылығы сүт өнімдерін көрші елдерге жөнелту жоспарда бар екенін айтады. Сондай-ақ кәсіпорын алдағы уақытта тәтті йогуртты да өндірмек. Жалпы зауытты шикізатпен қамту үшін асыл тұқымды сиыр ұстайтын арнайы кешен салу да жоспарда. Елдана Серікбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы, Сарқан ауданынан. Әлем бойынша алғаш рет Сингапур билігі зертханада өндірілген тауық етін сатуға рұқсат берді. Әлемде 40 миллион астам адам құлдықта өмір сүреді. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. Әлемде 40 миллионнан астам адам құлдықта өмір сүреді. Бұл туралы Біріккен ұлттар ұйымының мамандары хабарлады. Ақпарынша, олардың 71% әйелдер. Зерттеуде 167 елдің ресми көрсеткіші қолданылған. Ұйым тізімінде қазіргі заманғы құлдықтың кез келген түрін. Соның ішінде мәжбүрлі және балалар еңбегі мен мәжбүрлі некеге тұруды қамтиды. Аталмыш антирейтингте солтүстік Корея алдыңғы орында. Онда халықтың 10% мемлекет әсерінен қаламаған жұмысын істеуге мәжбүр болып отыр. Жасанды ет жақындай түсті. Синтетикалық етті Сингапур әлемде алғаш болып сатуға рұқсат берді. Келіп түскен ұсыныстарды бағалап, олардың қауіпсіздігін анықтағаннан кейін америкалық Eat Just компаниясына Сингапурде тауық етін сатуға рұқсат беру туралы шешім қабылданды. Талдаулар жасанды тауық етінің құрамындағы ақуыздың, түрлі амин қышқылдардың, пайдалы майлар мен минералдардың жоғарғы деңгейлерін көрсетті. Айта кетейік, жасанды ет алғаш рет 2010 жылы жасалып шықты. Бастапқыда сатылымға 5 доллар бағамен ұсынылды. Қазіргі таңда жасанды етке сұраныс артып келеді. Сондықтан бүгінде құны 10 долларға жетті.
Без квадриллион адамдар өмір сүретінің ғаламшар осынша тұрады. Калифорния университетінің астрофизигі өз формуласын құрастырып, соған сәйкес жер планетасының құнын есептеп шығарды. Ғалымның айтуынша, жер күн жүйесіндегі ең қымбат ғаламшар екен. Зерттеуші өзге де планеталардың құнын есептеп шығарды. Мәселен, Марстың құнын небәрі 16 000 долларға бағалады. Себебі, қызыл ғаламшарда өмір сүруге ешбір жағдай жоқ, дейді ол. Топтаманы ғаламтор ақпараттар арқылы дайындаған Мадина Несіпбек, Жетісу телеарнасы. Дәрігерлер дабыл қағады. Елде ғасыр дертіне айналған СПИД өршіп тұр. Әлем бойынша жүре пайда болған иммунитет тапшылығының синдромы атты кеселді жаңа жұқтырғандар саны 1 миллион 700 мың адамнан асқан. Ал облыста өткен жылы 269 науқас тіркелген, оның 6-ауы бала. Мамандар биыл пандемияға байланысты тексеруден өтушілер қатары күрт азайып кеткенін айтты. Соңғы 10 айда өңірде 45 жағдай анықталыпты. Қаладағы орталыққа келіп жүргендердің дені 20-40 жас аралығында. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше, қазіргі күні әлемде 33 миллион адам ВИЧ инфекциясына шалдыққан. Індетті ауыздықтауға Біріккен Ұлттар ұйымының бастамасымен қатерлі кеселмен күрес күні 20 жылдан бері аталып өтеді. Күнделікті пайдаланатын қанмен ешқандай байланысы жоқ заттармен адам бұл инфекцияны бір-біріне жұқтыра алмайды. Жұғу жолдары жыныстық қатынас арқылы 80%-ға дейін, 78-80%-ға дейін жыныстық жол арқылы жұқтырған адамдар, парентеральды жолмен жұқтырғандар 15-17%-ды құрайды. Талдықорғанда 21 жасқа дейінгі қыздар арасында баскетболдан Қазақстан чемпионатының 3-ші шешуші туры басталды. Оған топтық кезеңдерде іркілмей шыққан 4 үздік команда қатысатын болады. Бұл тізімде Алматы облысының құрамасы да бар. Жерлестеріміз әзірге көш басында келеді. Жетісулықтардың денін облыстық ойын түрлері бойынша мамандандырылған балалар және жасөспірімдер спорт мектебінің оқушылары жасақтаған. Олар бұған дейін өткен екі турда қарсыластарының барлығын жеңіп, топ басына шыққан. Жерлестеріміз шешуші кезеңде де ұпай жоғалтпай, сауатты өнер көрсетуге бел байлаған. Басты мақсат Қазақстан чемпионы атану. Биылғы чемпионатта командалар 5 турға дейін ойнауы тиіс еді. Алайда коронавирусқа байланысты 2 турға қысқартуға мәжбүр болдық. Жалпы командалардың деңгейі өскен. Жылдан жылға ел біріншілігі күшейіп келеді. Жүлде үшін негізгі талас Алматы облысы мен Павлодар және Түркістан өңірінің командалары арасында өтері анық. Бұл жарыстың спортшылар үшін маңызы жоғары. Өйткені өздік өнерімен көзге түскен баскетболшы Қазақстанның жастар құрамасына алынады. Артынша халықаралық турнирлерде ел намысын қорғауына мүмкіндік туады. Мамандардың пайымдауынша бас жүлденің негізгі үміткер Алматы облысының қыздары. Олар ұпай саны бойынша қарсыластарынан оқ бойы озып кеткен. Екі жеңіс алсақ осы жерде бізді енді ешкім ұтамайды. Қыздардың дайындығы өте жақсы. Қазіргі уақытта енді біздің қыздарымыз барлығы жаңа жоғарғы лигада ойнайтын қыздарымыз ғой, біздің қыздарымыз. Жас болса да жоғарғы лигада ойнап келе жатыр. Жоғарғы лигада біздің қыздарымыз өздерін жақсы көрсетіп, ол жақта да бірінші орында келе жатыр ересек әйелдер арасында. Финалдық кезеңнің алғашқы ойынын Алматы облысының құрамасы павлодарлық Ертіс ұжымымен өткізді. Жерлестеріміз қорғаныста сылбыр қимылдап, шабуылда көп қателесті. Осының салдарынан 69-76 есебімен ұтылып қалды. Дегенмен аға жаттықтырушы Евгений Прокопчик бұл сәтсіздіктен сабақ шығарып, қалған 4 ойында жанкүйерлерін жабырқатпауға тырысамыз дейді. Айта кетейік, 3-ші қорытынды тур желтоқсанның 9 күніне дейін жалғасады. Жарқын Нұрланұлы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы. Қадірлі ағайын, бүгінге айтар ақпараттар легі осы. Келер күні амандықта қауышайық. Сау болыңыздар.